Ал Алматы облысының тұрғындары аталмыш ұсыныс дер кезінде жасалған қадам дейді. Олардың пікірінше, бұл заңды әрі уақыты келген нәрсе. Оның үстіне елдің алдында үлкен мақсаттар мен міндеттер тұр. Парламент пен жергілікті мәслихаттардың сайлауын бір мезгілде әрі кешіктірмей өткізу сол мүдделерді рет-ретімен жүзеге асыруға жол ашады дегенді айтуда. Өзінің миссиясын орындады. Ал ары қарай экономиканы тұрақтандыру үшін, ары қарай жылжыту үшін, бес институциялық реформаны атқару үшін бізге тың күштер, жаңа депутаттар, білімді азаматтар керек. Біз қазір тездету заманда тұрмыз. Сондықтан әрбір күн, әрбір біздің уақытымыз қымбат. Сондықтан қазіргі заманда мына мәжілістің қайтадан сайлауымыз, тездетіп сайлап алуымыз керек. Парламент мәжілісі мен жергілікті мәслихаттардың сайлауының бір кезінде өту туралы ұсыныс өте орынды деп есептейміз. Біріншіден, бұл ел экономикасын тұрақтандырудағы үлкен ірі дұрыс қадам.